shenanigans. Содан үшеуіміз тарағанбыз. Ең кенжесінен 14-ші сегі. Соған аматура бұрады оқып береді бақын. Үш балапан өсірдің, аяладың, самға бұшып кеткенше саяладың, үшеуіне бөлдіңде барбайлықты, үшеуінен ештеңе аямадың. Үш балапан өсірген нұраланым, сенсіз тәтті болар ма сірада күн, үшеуіне бөлдіңде барбайлықты, үшеуінен ештеңе сұрамадың. Сен дегенде несіне аянамын, жүрегімнің жаһанға жаяманын, өзің дойлап, кешкісін көзім ділсем, өзің дойлап, азанда оянамын деген шашым оғылым. Айтқаныңыз есім, жұрт болсаң сағырсын. Мұна өз үйден біраз азап көрген қазақпыз. Аман жол сияқты. Ал енді өзімізден енді бір. Қожамыз дейтін едіңіз. Өзімізден. Өзімізден дейтін енді біз 65-ші жылы қосылдық. Содан үстеліп біз пәтерде жүреміз. Ан шиелдің адам кәсіне бардым, оғын тіресі алып. Оның алдында да сол каникулда қозы бір дүшем ұсымайып дейтін редактор болған. 66-ші жылы келсем, менің бұрынан суреттерімен басылып жүрген, материалдар шығып жүрген, күршілер туралы жазып, шоғандар туралы жазып. Каникул басқан кезде келіп едім, үйінің аяғым екен. Соны көлікті маған кіріп кетші деді, бардым, барсам айтты, осы сен жұмыс істесеңші деді. Мен оқып бітіргем жоқ қой деймін, жоқ, каникулда істесеңші деді. Сен каникулда жұмыс істедік. Ана кәнші бермейін деп, оған оқудан жібермей өткен ғой жақ. Оқуын бітіріп алсың, шақырса бара бересің. Кейін оқу бітіріп та диплом алғасын бардық па? Сонда барғанда жұмыс істеп отырмыз, бірақ екеуміз пәтерде жүреміз. Соң кейіннен Қызылордаға барғасын 68-де бардым, майда 69-да февралда үй алдық. Қызылордада аэропорттың қасында Радуга дейтін сол магазиннің артында шегінше өсіп көшесі бар. Содан екі бөлме, онда да таңдап жүріп екінші жағынан алып дегендей. Соның алыста 30 қалымда бұя кетіп қалдым. Ақындығын айтайын. Жас керуен деген кітап 69-ші жылы бір 5-6 өлімдерім шыққан енді бұрыннан. Осы жаста басқа кездерде сәрсасқасында шығып жүрдім, суреттен оны шыққан. Соны 66-тан шыққан. Сен енді кітапты өткізіп қалған 66-та содан бір шықпай жатқан ба? Кітабымды шығарамын дедім де келіп, мен жасқа жұмыс орнына астында 60-та жүрген. Сөйтіп қалып қойдық қой. Сол мында да 3 жыл пәтерде жүрдік. 72-ші жылы алдық, ауысты, одан 83-ке дейін екі бөлмелі үйде тұрып қалдым. Сосын бір күні Жақып Әнуар Хамзинович өркен принципі кірген ғой, 80-ші жылы ғой деймін. 80-ші жылы сөйлем жазып еді. Айтылмаған арыз деген, соны жаздым да астына үйдің телефон, жұмыстың телефон деп жазып жіберген, МВД істеймін деп. Содан басқа ештеңе жоқ болады. Бір күні мені шақырмады бастық. Барып, барсын. Арыз жазыпсың деп ұрса. Мен айттым, арыз жазған жоқ, өлең жазған. Соның енді мен бастығын сөйтсе бүйтіп жазып, анау кейін генералын алды. Осында Ақтаурада начальник болды. Бізде Тюрин деген бірінші замминистр болады. Неге жаңа қызыл неменен контрольда тұрады, горкомның несі соған жазыпты да берішуі депті товарищ беріп, біздің управление по политикасетін управление деген бар, управление по политикасетін работы деген. Берішуі деп жазып, товарищ Исаев пишет стихи, видимо у него много свободных времен деп болды. Шақырып танып деген ғой енді. Сосын не бар жазасың деп, мен бар жазғам жоқ, өлім жазғам дедім. Сол өлім де. Төрт балам бар, әйелім бар, өзім бар. Алты адамның атынан бір сөзім бар, қос бөлмеге
Бір үйлі жан түгілі, кейде менің сыймай тұғын кезім бар. Мінезім бар, табиғаттың сыйындай, кейде шуақ, кейде қарлы құйындай. Осы жасқа жетіп едім, ой қуып, ақындардан басқа жанға сыйынбай. Хозяйка көмектесіп. Есіңдер бермесең ғой, баспанамды сонда да тастамаймын, астымаймын. Өлімнің отымен жылытамын, өзім әйелімді жаспаған дейтін сөзі ол. Жақсы жердің жаттап өскен қасымда, жақсы үйге кіре алмапты ау қасымда, көңіліме соныме де тұтамын, кірмедім деп мен қасымның қасында. Сосын тағы бір сыноски беріп кететін жері бар, мына жайсардан мүшесімін мен сонда оған мен сонымның несі бар, қаулысы бар, бір бөлме бөліп, как кабинет есебінде берілді деген. Соған енді бөліп бөлме керек дейді ақынға, бөліп бөлме керек дейді ақынға, сон айтумен миды жейді қатында. Жер жазуға бөгет болмай, қоя тұр, үй болады деп жүріп отырмын жақында. Бұл жабының өзі. Сонан дәрін. Ай, не амай қойыншы? Не, біз бір 14-тен бір шым оқырым. Сон ең ақырымда, арман қуат, жігер қанат өлеңім, өлеңіме арқа сүйеп келемін. Аман болсам, арман болған кемеге бір күн көшіп кірерме сенемін деп. Содан басқа іштеңіз жазбай ғой. Жан берішіп кеттім мен, өзді оқып бердім де, айттым, қар мұнда арыз жоқ қой мен. Берішіп Сонын айтады деген, өз өлім үтті жезбе қойсын қайты еді.